السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنعم سوريسة 129 آيات كيلدك 128 آيات دا الله تعالى أسا جن من آدم داردن توزاقا كريت نوصلار نشن ديگا آدم من جن دار نشن ديگا لرد آيتا دا سيتوب أولار يعني جن دار آدم دارن كوبسن تور جولدن تايدرات сөйтіп мен біраз адамдар тозақта болады, жындармен бірге. Енді 129-шы аятта Аллах субхана ва тааля айтады: «Ва казалика нуалли баъда зәлимина баъда бима кану яксибун». Міне, біз осылайша бір залымдарды басқа бір залымдарға қолдау берсін, бір-біріне дос жаран болсын деп осылайша оларға бекітіп қойдық бір-біріне дейді. «Бима кану яксибун». Олардың істеген күнәлар себепті дейді. Күнәлар себепті. Яғни жындар не істеді? Адамдарды, залым адамдарды тағы да олардың тайдыруына, қателесуіне, күнәға батуына, тағы да күнәға батсын деп көмектесіп, азғырып, ақыры сонда екеуі тозаққа кіреді. Бірақ Алла тағала себебі не деп отыр? Бима кану яксибун, істеген күнәлар себепті. Демек, қандай да бір адам Алладан ұзақтаса, күнә істейтін болса, Алланың дініне қайшы келетін болса, оған басқа аяттар айтылатындай қасында дос шайтан, дос жындар болады бірден. Екеуі бір-біріне көмектеседі азғыруда. Сол үшін біз Нас сүресін айтқан кезде «Мен шәрли васвасил ханнас» дұрыс деп айтамыз, дұрыс па? «Әллязи васвису фи судури нас миналь джиннати ван нас» деп айтамыз. Алладан пана сұраған кезде адамның жүрегіне васвас тастайтын, азғыратын адам мен жындардың ішіндегі шайтандардан сұраймыз, қараңыз. Адамдардың ішінде шайтандар бар, жындардың ішінде шайтандар бар. Олар не істейді? Алла тағала кімде кім деп, олар күнә істеген себепті екеуі ортақтасады, бірлеседі дейді. Демек, күнә істеудің тағы да бір зардабы, Алладан ұзақтаудың тағы да бір зардабы, біз өзімізге жын шайтандарды жақындатып аламыз. Және тура сондай күнәһар адамдарды да жақындатамыз, дұрыс па? Сол үшін дінімізде айтады, қандай да бір адам өзінің бауырын дінінде дейді, яғни ұстанымда мағынасында. Демек, егер біз залым болсақ, күнәһар болсақ, біз осындай ортаны өзімізге тартамыз, сол орта бізге жақын болады, дұрыс па? Қарасақ, мысалы бір адамды достарынан қарап танисың, бір адам ізгі болатын болса, ізгілермен жақындайды, содан ақ біле бересің. Тіпті де бұл аятты тәпсірлеген кезде ғалымдар айтады, тіпті егер халық, қауым залым болатын болса, күнәһар болатын болса, олардың басшылары да тура сондай адам болады дейді, залымдарға қараңыз. Сол үшін біз бірінші өзімізге қарайық. Адам өзімді бірінші дұрыстау керек. Алла тағала Құран кәрімде айтқандай, адамдар өз өздерін өзгертпейінше Алла тағала оларды өзгертпейді дейді. Сол үшін біреуді сырттан сынау оңай. Анау неге дұрыс емес, мынау неге дұрыс, мынау неге бүйтпейді? Бірақ өзімізді бірінші түзету, отбасымызды түзету, туысқанымызды түзету, ол қаншалықты үлкен жұмыс. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям содан бастады, дұрыс па? Бірінші туған туыстар шақырды дінге. Бірінші өзі кемел тұлға болып 40 жасқа дейін жалпы адамды еріп кететіндей. Сол үшін осы нәрсеге қарайық, күнә жасайтын болсақ Алладан алыстаймыз, күнәһар адамдарды сондай сияқты жақындатамыз, жын шайтанды жақындатамыз. Егер Рахманға жақын болатын болсақ, тура сондай өзімізге періштелерді, жақсы адамдарды жақындататын боламыз. Иншалла тағала бізге жақсы жолда بيكنوجي رخص رولا جورجيا ناس بيسن آمين والحمد لله رب العالمين ربنا زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعمل متقبل آمين الله أكبر